Армыстар ағайын, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Мөлдір Сапарова. Алдымен бүгінгі күннің басты деген тақырыптармен таныс болыңыздар. Өңірді индустрияландыру заман талабы. Бүгін маңызды бұл мәселе әкімдік мәжілісінде талқыланды. Ерлік ескерусіз қалмайды. Қапияда қаза болған жетісулық қос ұшқыш Ерлан Науанов пен Денис Карбуновтардың туыстарына екінші дәрежелі айбын ордендері табыс етілді. Күш атасын танымас Талдықорғанда жасөспірімдер арасында дзюдодан облыстық турнир өтті. Осы және өзге де жаңалықтар алдағы хабарымызда. Кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада бақ өкілдерімен кездесіп, еліміздегі жетекші телеарна журналистеріне сұхбат берді. Негізгі әңгіме мемлекетіміздің дамуы, жолдау аясындағы мақсат міндеттер, ішкі тұрақтылық, ел тарихы жөнінде өрбіді. Толығырақ тілші тарқатады. Елбасы дағдарыс деп даурығудың қажет шамалы екенін айтты. Оның ойынша әлемдік экономикадағы қаржылық дағдарыс көпке ұзамайды. Әрі оны еңсеру үшін бізде қор жеткілікті. Үкіметте ел экономикасын қолдаудың және мұнайдың әлемдік бағасы түскен жағдайда қолданатын жоспар дайын. Пусть население Казахстана не волнуется. У нас есть план на 70 долларов нефти, на 60 долларов, на 50 долларов, на 40 долларов. И этот план работает, он лежит у меня под сукном, как говорится. Почему мы смело, я могу это сказать? Потому что у нас есть резервы для этого. На такой черный день, который есть, который может поддержать население, не ухудшать их жизнь. Президент әлемдік дағдарысқа қарамастан зейнетақы мен әлеуметтік төлемдер және бюджеттік сала қызметкерлерінің жалақылары қысқартылмайды деді. Сондай-ақ сұхбат барысында елбасы Ресейге салынған санкциялар елімізге тікелей әсер етпейді, бірақ ондағы тауар бағаларының төмендеуі отандық бизнеске кер әсерін тигізбеуін қадағалаймыз деді. В условиях таможенного союза, единого экономического, мы будем вынуждены тоже смотреть, что сюда завозить, что не завозить, потому что это может подсадить наши предприятия. У нас в Казахстане свои предприятия, свои товары есть. Опять же тот же вопрос. Если бы мы производили все эти продукции внутри страны, нам не надо было бы ничего импортировать, внутри производить. Поэтому мы здесь будем смотреть. Все идет своим чередом. С Европейским Союзом торгуем, другими странами торгуем. Мировые финансовые институты к нам идут, инвестиции к нам идут. И с Востока, и с Запада. Так что будем работать и очень строго наблюдать за всем этим. Кеден одағы мен Еуразиялық экономикалық одақтың Қазақстанға тиімділігі. Жалпы саясаттағы сан алуан мәселелер бәрі қамтылды сұхбатта. Президент еліміз болашақта қандай бағытта даму керектігінде айтты. Өңді өндірісін шығарып атқанымыз неліктен? Басқа да тауарларды, тұтынатын тауарларды сыртқа шығару, мысалы. Ауыл шаруашылығына келетін болсақ, біз мынау бидайды өңдеп, бидайдан тек қана бидай ұн сатпай, бидайын шығаратын нанды да, ана кеспені де барлығын жөндеп сататын болсақ. Малды, етті жай ғана саны, неше түрлі шұжықтар, неше түрлі жейтін тамақтар, тағамдар жасайтын болсақ, киім тігетін болсақ, өндірістің неше түрлі машина құрылымдар жасайтын болсақ, сонда басқа товарларды шығамыз. Сондықтан менің айтып отырғаным, индустриялық бағдарламада ең алдыменен мұнайды өңдеу, газды өңдеуді салу керек. Кездесуде мәңгілік ел идеясы да сөз болды. Осы орайда елбасы дамыған 30 елдің қатарына ену, жалпы қолға алынған барлық жұмыстар мәңгілік елдің идеясы аясындағы әрекет екенін атап өтті. Мәңгілік ел болу үшін ауызша айта салып жүре бергеннен мәңгілік ел болмайды. Сол мәңгілік елді жасау үшін күресуіміз керек. Мәңгілік елдің экономикасы мықты болу керек, жастары сауатты болу керек, мемлекеттің қару-жарағы мықты болу керек, көршілерімен жақсы болу керек, дос табу керек бұл дүниеде. Сөйтіп мемлекетімізді басқалармен терезесін тең етіп, олардың алдына түсіруге жұмыс істеуіміз керек. Меруерт Мұратқызы, Жеңіс Әбдірешев, жетісу телеарнасы. Бүгін облыстық әкімдікте алқа мәжілісі өтті. Жиында үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының орындалуы және жастар саясаты мәселелері басқармасының атқарған жұмыстары сараланды. Сонымен қатар мемлекеттік қызмет көрсету сапасы да талқыланды.
Алматы облысы ауыл шаруашылықтан аграрлы өндірісті аймаққа айналды. Бұған үдемелі индустриалды инновациялық бағдарламасының арқасында қол жеткізді. Жобаны жүзеге асырудағы 5 жылдықтың қорытынысында облысымыз республикада 7-ші орынға көтерілген. Кәсіпкерлік саласы әсіресе Қарасай, Іле аудандарында қарқын алған. Алайда өзгелерінде бұл іс кемшін түсіп тұр. Осы ауданға иек артпай өз аумақтарында да шағын және орта кәсіпорындарды ашу керек, деді облыс әкімі. Барлық аудан қала әкімдеріне осындай тапсырма берілді. Қазір халықпен, бизнесмендермен жұмыс орнын ашып, жаңадан сондай өндірістерді жаса, соның арқасында үлкен кемшіліктерімізді жою үшін барлығымыз жұмыс жасауымыз керек. Жиында мемлекеттік бағдарламаның алдағы 5 жылдыққа арналған жоспары таныстырылды. Облыста өнім өңдеусін дамытуға логистикалық орталық, баламалы энергияны жаңғырту, туризм саласына басымдық берілмек. Сонымен қатар келер жылдан бастап кәсіпкерлікті қаржыландыру көлемі 2 есеге артады. Енді шағын және орта бизнес несиелеу 3 миллион 600 мың теңгеге жеткізілмек. Басқосуда мемлекеттік қызмет көрсету ісі де талқыланды. Биыл облыста 5 миллионнан астам құжаттамалық және рұқсат беру сынды қызмет көрсетілген. 2013 жылмен салыстырғанда көрсетілген қызметтер саны 1,9 миллионға немесе 36% көбейді. Қызметтердің басым бөлігі денсаулық, ветеринария, халықтың жұмыспен қамту, білім беру саласында көрсетіледі. Басқосуда мемлекеттік қызметтің уақытылы көрсетілмеуі, құжаттардың кешіктіріліп берілуі сынды кемшіліктерді айтылды. Осыған орай өңір басшысы әкімдікке жүгінгендердің мәселесі толық шешімін табуы тиіс деді. Сондай халқа мәжілісінде жастар ісі мәселесі де талқыланды. Өңірімізде 530 мыңға жуық жас бар. Оларға қамқорлық көрсету басты бағытымыз, деді облыс әкімі. Елбасы айтып кетті. Біздің болашағымыз жастар. Соларды дұрыс тәрбие берсек, соларға жағдайлар жасасақ, болашағымыз өте дұрыс болады. Нарынқол өңірі, жастардың барлығы кетіп атқан жер. Соларды біз қайтаруымыз керек. Ол шекара. Сол жерден жұмыс орнын ашуымыз керек. Жұмыс орнын ашса, ауылына қайтады. Нарынқолға мен арнайы барам. Облыста жастардың қатысуымен болатын қылмыс 3%-ға төмендеген. Жасыл ел штабы 2-ші жыл қатарынан елімізде үздік атанды. Өз кезегінде өңір басшысы барлық игі бастамаларға қолдау білдіретінін айтты. Әсіресе жұмыссыз жастарды көпшілік мәдени шараларға тартуда баса назар аудару керектігін атап өтті. Жиын соңында облыс әкімі аудан қала әкімдерінің еңбегі нақты атқарылған жұмыстармен бағаланатынын қадап айтты. Шыңғыс Қалден, Жасұлан Шымкенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Ерлікпен қаза тапқан жетісулық қос ұшқыш 2-ші дәрежелі айбын орденмен марапатталды. Еске сала кетсек, 23-ші 42 күні подполковник Ерлан Науанов пен подполковник Денис Горбуновтан құралған экипаж Су-27 ұшағын елді мекенен аулақ алып кетіп бақилық болған еді. Қос ұшқыштың ерлігімен жанқиярлығы үшін берілген наградаларды Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов әскерилердің аналарына табыс етті. Ел мақтанышына айналған ержүрек ер тәрбиелегендер үшін алғысын білдірді. Адамның орны толмаса да, бұл енді қалған бала шағаларына, жастарға бүкіл осы еңбегін елеп өстіп үлгі болатындай жағдай менің бұл әрине. Өзі бұрыннан да өзі жұмысымен де несімен болса да үлгі болып келе жатқан бала болатын. Енді бүкіл енді мына Қазақстан жастарына, жалпы мына жастарға, балалар шағаларға қалған үлгі болып отыр. Онысына рахмет, осы еңбектерін елеп екеуінің де орден беріп жатқандар. Осындай айбын орденімен марапаттап жатқанына рахмет дейміз. Енді Ерланның орны қандай марапат болса да орын толтыра алмайды бізге. Ерлан әрқашан жетіспей тұрады. Әрдайым өзі өжет болды, сабақта да жақсы оқылды, нетті мен алдында ақылын айтып, сондай мақтаныш болып нетіп жүретін ақылын айтып, қай жерде жүрсе де Ерланның өзі көпшіл болатын, достары да көп болатын. Қорғаныс жүйесі кәсіби армия қалыптастыруға күш салып жатыр. Тиісінше жасөспірімдер арасындағы әскери патриоттық тәрбиені жақсартуда. Мақсат жасөспірімдердің әскери парызын өтеуге құлшынысын арттыру, отаншылдық рухтарын нығайту. Бұл бағытта атқарып жатқан шаралардың бірі айбын әскери спорттық жарыстары. Биыл дәстүрлі шара жасөспірімдер қызығушылығын арттыру үшін тұңғыш рет нағыз әскери полигонда өткізілді. Мұның сыртында бұл іске жастар мен жасөспірімдер клубтарының қосып жатқан үлесі зор. Олардың 22-сі қазір жаңадан тіркеліп жатыр. Қорғаныс департаменті сондай ақ өз іштеріндегі сыбайлас жемқорлықпен де күресті күшейтіп жатыр. Жаңа жыл қарсаңында саладағылар бар жұмыстарын қорытындылады. Нәтижесі көңіл қуантады. Аудан қалаларда әскерге шақыру үрдісі ойдағыдай жүргізілген.
Девиз основной этого года был «Профессионал основа армии». Биылғы жылдың негізгі ұраны кәсіби армия құру. Бүгінде осы орайда үлкен жұмыстар атқарылды, әділ іріктелуде. Өйткені біз әскерге адам аз шақырсақта, сапасына үлкен мән берілу керек. Кәсіби армияға жоғары білімді, арнайы кәсіби білімді азаматтарды шақырамыз. Толық отбасы бар армия қатарына барғысы келетіндерді де қабылдаймыз. Бүгін көксулық ауылшаруашылық саласы еңбеккерлері жылдық жұмыстарын қорытты. Ауданда 8 ірі жауапкершілік шектеулі серіктестікпен 1846 шаруа қожалықтары бар. Егін шаруашылығы бойынша жылдық межені 15, мал шаруашылығы бойынша 5%-ға артығымен орындады. Қаламен қапталдас жатқан көксуда ауылшаруашылық жерлер аз. Небары 31700 гектардай жер пайдаланылады. 18000 гектары ғана суармалы. Есесіне қарыш жерді тиімді пайдаланып, агротехникалық талаптарды қатаң сақтайды. Тау нәтижесінде аудан тихандары 22 мың тонна дәнді дақыл, 23 мың тонна майлы дақыл, 7 мың тонна қант қызылшасын жинады. Мемлекеттік сыбаға, құлан, алтын асық бағдарламаларда талап үдесінде орындалды. Ендігі мақсат бар малды қыстан аман шығару. Бүгін біздің шаруамыздың біреуінің балқыстату науқаны адгионный участоктерде бәрі орналасқан. Бұл жерде қазір жеткілікті жемшөп бәрі дайындалған. Биыл аудан бойынша 92 мың тонна шөп, 5 мың тонна сабан, 2 мың тонна силос, 1,5 тонна сенаж дайындалды. Осының бәрі түгелі бүгінгі осы мал қыстайтын науқанындағы түгел жеткілікті деп өзіміз есептеп отырмыз. Менің атамның ерліктері. Осыдан екі ай бұрын Талдықорған қалалық ардагерлер кеңесі дәл осындай тақырыппен мектеп оқушылары арасында шығармашылық байқауын жариялаған болатын. Ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған шараның қорытындысы бүгін жарияланды. Байқауға облыс орталығындағы 25 мектептің 17-сінен шығармалар келіп түсіпті. Қазақ орыс тілдерінде жазылған 36 еңбектен іріктеле келе 6-сы үздік деп танылды. Олар алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Байқау талабы бойынша әрбір қатысушы соғысқа қатысқан өз аталарының ерлігін, өмір жолын суреттеуі тиіс. Қазылар алқасы мүшелері шығармалар мазмұнына риза болғандықтарын атап өтті. Аталар ерлігін қараөлеңмен жеткізген балалар да болыпты. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта бұл шығармалардың басын қосып, шағын жинақ басып шығаруды жоспарлап отыр. Менің атам Ұлы Отан соғысына қатысқан. Мен сол туралы осы шығарма жаздым. Ең басты жүлдені ұтып алдым. Біз ардагерлерді ешқашан да ұмытпаймыз. Олар соғысқа қатысып, бізге жеңісті әкелген. Біз көптеген үлкен-үлкен шаралар өткіздік. Соның біреуі бүгінгі өте бір маңыздысы деп есептейміз. Бұл енді балаларды, жастарды патриоттыққа тәрбиелеу, өткенді еске алу, бұрынғы соғыс апаттарын ұмытпай, жаңағы жадысында сақтау деген сияқты мақсат қойылған болатын. Меніңше біздің мақсатымыз орындалып, осыған жеткен тәріздіміз. Еліміздегі жол қозғалысы ережелеріне енгізіліп жатқан өзгерістер мен толықтырулар көп. Өкінішке орай, ауылдық жерлердегі жүргізушілер олардың көпшілігін жете білмейді дейді мамандар. Осыған орай, жол полицейлері таяу күндерде бірнеше аудандар алып түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Арнайы рейдтер барысында жолда жүру ережелерін бұзатындар да анықталып, оларға ескертулер жасалды. Мамандар жол полицейлері бара бермейтін ауыл аймақтарда көлікті тіпті еш құжатсыз жүргізетіндер де кездесетіне қынжылады. Қақаған қысқа қарамастан әлі күнге жазғы дөңгелектермен жүргендер де бар көрінеді. Жалпы рейдке жауаптылар мұндай шараларды енді жиі ұйымдастырмақшы. Ауыларалық, ауданаралық жолдардағы апаттардың алдын алуда бұл шара тиімділігін көрсетуде. Қыс мезгілінің басынан бері Алматы облысының автожолдарында 77 жол көлік апаты тіркелді. Оның салдарынан 10 адам қайтыс болып, және 100-ден астам адам түрлі жарақат алды. Жаңа жыл мерекесіне санаулы күндер қалды. Осы уақыт арасында орман шаруашылығы қызметкерлерінің жұмысы да әдеттегіден арта түсетіні белгілі. Олар 1-ші желтоқсаннан бастап облыстағы орман тоғайларда рейд жүргізуде. Басты мақсат – қылқан жапырақты ағаштардың заңсыз кесілуіне жол бермеу. Бұл маңызды іс-шараларды тек орманшылар ғана емес, құқық қорғау органының өкілдері де жіті бақылауда ұстауда. Рейд жұмыстары Жетісу өңірінің Шырша, Қарағайы көп өсетін Текелі қаласы мен Кербұлақ ауданында өткізді. Қала ауыл тұрғындарына айтатын, өздеріңіз білесіздер, мына
қылған жапырақты ағаштар өзі жай өседі, өзіне күтімдері керек. Сондықтан бұны аялай білуіміз сұраймын. Спорт тақырыбы. Талдықорғанда дзюдодан жасөспірімдер арасында Алматы облысының турнирі өтті. Оған Жетісу өңірінің барлық аудан қалаларынан 300 спортшы қатысты. Олар өркен спорт кешенде 2 күн бойы белдесіп, өз арасындағы мықтыларын анықтады. Бұл жарыс турнир болғанымен маңызы жоғары. Үздіктер Алматы облысының құрамына алынып, ақпан айында ел біріншілігіне қатысады. Жарысқа Жетісу өңірінің кілең мықты жас дзюдошылары түгел жиналды. 10 команданы құраған балуандар өз өнерлерін ортаға салып, аянған жоқ. Алакөл ауданы, Көксу ауданы, Талдықорған жақсы нәтиже көрсетуде. Бұл енді біздің тренерлердің жыл соңы болғандықтан өздерінің оқушыларына берген тәлімінен өзінің жұмысына керегін алып, баласының нәтижесін көріп отыр. Нұртайұл Аян деген оқушыларымыз, Қожабек Ерсін деген оқушыларымыз алтыннан алқа тағып отыр. Бұл да енді әлем, Азия чемпион болатын балалар осы жарыстан шығады деген ойдамыз. Бұл жарыста 12 түрлі салмақ бойынша балуандар өзара шеберлік байқасты. Татамиға шыққандар арасында республикалық турнирлерде жеңімпаз атанған спортшылар да жетерлік. Солардың бірі Аян Нұртайұлы. Талдықорғандық жас балуан бұл жолы да мамандар сенімін ақтап, бабында екендігін көрсетті. Осыған дейін көп жетістіктерге жеттім. Менде 3 рет бірінші орын алдым, ал облыста 3 рет екінші орын, 1 рет 3-ші орын алдым. Мен осы 3-ші орынды алған үшін өзімнің жаттықтырушыларыма көп алғыс білдіремін. Дзюдо қатысқан көп әдістер білесің, дзюдо қатысқаннан көп ойлайсың, төзімді боласың, тәрбиелі боласың. Бұл жарыста Қаратал, Кербұлақ, Талғар аудандары мен Талдықорған қаласының спортшылары жүлдегерлер қатарын құрады. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.